Жай қалған жапырағы ана шынар. Балаға мейірімнен панасы бар. Мұң тұрса қапияда қабағыңа, қашан сен қуанғанша ала сұрар. Иманы артығырақ болса кімнің, анасын раз етуге сол асығар. Ардақтап тілін тапсаң тірлігіңде, алдыңнан жәннәт бақтың жол ашылар. Бұл жолы белгілі өнер иесі, мемлекеттік дарын жастар сыйлығының иегері Айдар Тұрғанбектің анасынан әңгіме тыңдадық. Семьяда 11 ағайынды болғанбыз, 8 қыз, 3 ұлмен. Сонда атам жаңағы медресенің орындағы мешіттің шайықшысы болған. Бізді тоғай деп айтады негізінде. Қазіргі медресе тоғайда ғой, ол жерде ел болмаған, мешіт болған, атамның үйі болған. Бізбенен елдің арасы бір 3 километрдей жерде. Біз сол жерге 10 жыл қатынап сабақ алғанбыз 3 километрде. Таңертең кетеміз, кешке шейін сабаққа барып келеміз. Атам азанды таңертең сағат 4-тен кейін мешітке кететін. Содан 2-нің кезіндегі 5-інді оқып, сосын үйге келетін. Мені 3 ай сайын өзінің төркініне мынау медресеге көп жіберетін. Осы Орта Азияға әйгілі Әбдіғаппар, Әбдіжаппар, Әбдісаттар деген кісілер бар, медреселер бар. Сол жерге нағашыларымыздың қолына көп жіберді. Біз сол жерден көп деген тәрбие тағылымдарды көп үйрендік. Атамның інісі болған Сманов Шәкір деген. Сол кісі Ташкентте жүріп оқыды, Бұхарада оқыды. Атам сол інісін өзін солға қарай бет бұрып жіберген. Нағашы жақ бір адамға ыстық болады ғой. Жылы қабылдайтын еді барғанда. Енді сондай бір керемет еді. Сол кісілермен әлі күнге дейін үйге келіп тұрады, біз барып тұрамыз. Енді ол әрбір қазақта сөз бар ғой. Жақсы мен отырған жарты сағат жаманның өтіп кеткен өмірін мен тең дейді. Мен әр уақытта сол үлкен Әбдіжаппар нағашым әсіресе отырған кезде бір ауыз әңгімесі маған бір жылға дейін жететін иманның байлығын сыйлап кетеді да. Бабам келген кезде біз үйден 7-8-іміз шығатынбыз. Үйде той болатын. Атамның оқудан келген кезде. Енді өте қызық еді ол кезде. Үйден адам үзілмейді. Сол анам азаннан кешке дейін таңырған нан жабады, үш рет тамақ істейді. Үш қазан, үлкен қазан тұғын далада істейді. Ошақта істеп, толтырып әкеледі. Сонда шешем бейшара еш уақытта қабағын шытпайтын. Біз соны көріп өскенбіз. Сол анамнан көп нәрсе көріп өскенім ба, мен біздің де әлі әлхамдулилла қазір есігіміз ашық. Өте жиі деп айтуға да болады. Бала шағамызбен жиі келіп тұрамыз, ұлдарыммен, қыздарыммен. Және де ұялы телефон арқылы көп сөйлесеміз, амандығын біліп, қал жағдайын біліп. Аллах өзі адамды жаратқан екен, ең бастысы өзіне серік қосуға тыйды, одан кейін ата-анаға желкіп сөйлеуге тыйды, жақсылық жасауға үндеді Құранда. Сондықтан ең бастысы Аллахтың бұйрығы, одан кейін өзіміздің жүрегімізде бір-бірімізге Құдай жаратқан табиғи махаббаттан анамызды соншалықты жақсы көреміз. Қазір Айдардың да әлхамдулилла есігі ашық. Осы менің туысқандарымның қайсысы студенттері осы жерде оқыса, Айдардың үйінде. Бүйірге жатпайтындар, общежитиеде жататындар сенбі жек сенбі осы жерде. Бастарын қосса, Айдар қуанып үйіне келгенде келмей қалса іздеп отырады. Жетімді кел деп атамнан көргендерді біз қазір Айдарда сол қасында әке шешесі жоқ деген балдарды қасына бауыр қып тартып алады. Сол оның Айдар бауырым деп алып келіп тұрған баланы мен Айдардан кем көрмейді. Соның қасыға бағына қарап отырам. Ананың не көріп тұрасың енді махаббатын. Күліп қараған өзіміз алы. Соның өзіне бір етіміз, әйеліміз де ондай бір көркем жерде болса екен деген не аласың да анасына құлшылығына қарап қызығасың. Біз баяғыда өкіметте бәріміз жұмыс істеп жүре бергенбіз азаннан кешке дейін. Бала шағаны әйтеуір садикке береміз, одан бірін жетектеп жүріп өсті. Біз шал екеуміз жетім өскеннен кейін әйтеуір Алла әрекет етсең берекет беремін деп екеуміз де біз үйде бір сағат бір минут отырған емеспіз. Күнімен түнімен тірлік қылған адамбыз. Кішкентай кезден білеміз бізді асырау үшін қандай қиналып бақты. Әлі көз алдымда анамыздың тауық бағып, тауық фермасында жұмыс істегені, ет сатқаны. Сабаққа таңертең бәрін задание беріп кетеміз. Соны кешке таман, бірақ келген кезде қадағалап, не істедің, не қойдың деп бір мезгіл әйтеуір сұрап аламыз. Егер де айтқанды істемесе, онда кішкене таяқ жейді.
азында алтта тұрады. Сонда қыстың күні болатын, сон қалың киініп алып, сон базарға барып ет алып, мұздай етті қазыға тығып, сонда қатты суықтап, экинокок деген ауру бар, еттен жұғатын. Сол аурумен ауырып, операция болды. Сонда бүйрегінің жартысын алып тастады. Өзі адам өзі көп рет ота жасалған, қателеспесем 6-7 рет. Соның ең ауыры сол экинокок болды. Бір 3 сағат ұйықтап алсақ, соған шүкіршілік айтатын еді. Енді жұмыс жоқ, әкем жұмыс істемейді ол кезде. Әкем үйде ауыр кездер енді шыны керек. Сонда отасы бітпей, базарға шығып кеткен кездер әлі есімде сол. Соның бәрі қарап отсам, сол бала шағам бағу үшін ғой енді. Бұл үлкен жетістіктерге жеңіл келді деп айта алмаймын. Көп сынақтар, көп нәр, бірақ бәрінен де сабырлығымен Алла-тағала деген иманымен жеткен. Ең кішкентай қарындасымды дүниеге алып келе салысымен больницаға түсті. Сонда кішкентай қарындасым енді бірақ емген жоқ та, анам болмады, ауруханада болды. Көп ұзақ жатты, бір 3 айдай ма, жарты жылдай жатты. Сонда әкем өзі қарады жаңа қарындасыма. Өзі сиыр сауып келеді. Әлімге дейін сиырды өзі сауып атандасында. Тамақ істейді, жаңағы шайын береді, бәрімізге өзі қарап, жарты жылдай өзі қарап жүрді. Сонда ананың орнын білдірткен жоқ әкеміз, Алла разы болсын. Ол жақсылықтарын бәрі ойымызда ғой, есімізде. Босануға кетіп баратқанда да шалды балашаға қарайсың деп тастап кететінбіз. Өзім автобуспен бара беремін, себебі балдар кішкентай, бізге қарайтын кісі болмады. Мен көп қабағыма қарап, сыйлайтын, қатты сыйлайтын шалым. Өзі жас бала ұқсап қалған мінезі. Намаздан алдын көп ренжітіп қоятын екен, қайтып араласып сөйлеп кете беретін екен. Аллаға сансыз шүкіршіліктер айтамын. Әр қадамымда Аллаға сансыз шүкіршіліктер айтамын. Алланың минутына, секундына сансыз шүкіршіліктер айтамын. Біз үйленген кезде жетім баланы білесіз ғой қалай шығатын. Бізге біреудің тастап кеткен малдар тұратын екі бөлмелі қазақ үйінде келгенбіз, бірінші еншімізді алып шыққанда. Жаңа нағаштың үйінен шықтық, сонда біздің іштеңе болмаған, бірақ іштеңе ойланған жоқпын. Білмеймін, Алла сондай бір күш қуат берді, сол жерге келіп тұрдық, біз сонда бір жыл тұрдық. Бір жылдың ішінде мен мектепте жұмыс істедім, ол фабрикада істеді, жаңа тез фабрикада. Сол бір жылдан кейін екеуміз өлтіріп, Черемушкадан бір комнатты үй алдық. Басында бастаған сол. Құрметіміз енді, шексізден ол кісіге. Осындай баланы тәрбиелегеніне, енді осындай жақсы тәрбие бергеніне. Үлкенім қыз Астанада тұрады қазір. Негізі бұлардың тәрбиесіне қараған, сабағына қараған сол қыз болған маған көмекші. Біз жаңа жұмыста болдық деді ғой. Әлхамдулилла, Аллаға сансыз шүкіршіліктер, бізге бір ренжіткен жері жоқ балдардың. Көрсетіп отырады да махаббат бір-біріне деген қызығып қарап отырасың да жаңа екеуіне. Екі күн хабарласып болсаң, ертесіне ана керек болмай қалды ма саған, қаяқтасың, не істеп жатсың деп сондай звондап тұрады. Айдар түнде кеш жатады, сосын таңертең намазын оқып алады да қайтадан ұйықтайды. Сол 12-лерде барып жұмысын бастайды. Сол кезде мен өзі ұйқыдан тұрды-ау деген кезде мен звонить ете алмай қалсам, өзі саған бала келген емес пе мама деп шығады. Өзімнің әжеме ұқсайды деп айта аламыншы, бұрынғы кісілер сабырлы болған ғой. Біз үшін қазір болатқан үлкен сынақтар деп тұрғанда олар үшін ол сынақ болмаған, олар жай өмірде болып жатқан құбылыс ретінде қиыншылыққа не қылмағанда қиыншылық деп көрмеген. Исламдағы балдар еш уақытта ондай жаманшылық шықпайды, еш уақытта аузына темекі, ебіраны, ащы сусын дегенді алып көрген емес. Күйеу балдарым да намазхан, қыздарым да намазхан. Әлхамдулилла, бірақ ренжіткен жері жоқ бала шағамын. Аллаға сансыз шүкіршілікті айтамын, ол да Алланың берген ғанибеті маған. Ең бірінші анам намаз бастаған отбасымызда. Әрине енді анамның себебі бәрімізге тиді. Біз бұл жерде 4 жыл тұрғанбыз. Кейін шалым көнбеді. Ана өскен жүрген жерін аңсап, қадар құрбысы бар, ағайындар, туғандары бар. Бұл жерде есік жабылып қалады екен. Ана үйде жүргенде біздің үйіміз есік ашық тұрады, дарбаза ашық тұрады. Біздің бір үйдің бір есікте кілт жоқ. Сосын көшемізде өте жақсы адамдар, имандылар көп.
сол көшөмүз бирибизге бирибиз кай убакта болсо биз эсик такылдатып кирген киши эмеспиз. Ана үйдүн бир наны болсо сонун жартысына кеп жеп отурабыз. Нан жеп калсын кайтып беребиз. Сондай көшөмүз сондай тугун. Сөйөрдөн көчүп кеткенсин шалым ошол жерде 3-4 жыл турду. Жана Куран окуп үйрөндүм мына. Жакшылап ийгергенден кийин отуруп жылады го мен кайтан болуп деп. Бирге тургум келген энди биздин шаарыбызда да бир үлкен бир орну бар го. Ата-ана кызмет этип. Сондуктан мен көчүрүп алдым Алматыга. Бизде ой болду, азырге осы үйдө тура туруңуздар. Одан кийин бир үй салып калан шетине чыгабыз деген үйлөр, жерлер карадык. Сонда сүйтүп жүргөн кезде энди катты сагынды Шымкентти. Ауылды катты сагынды, туугандарды катты сагынды, көршүлөрдү катты сагынды. Бирок мага айтпайтын эди, энди көчүп алган экен. Сүйтүп бир жылдай жүрдү, одан кийин аба ырайы да жакпады Алматынын кысымы. Содан кийин бирден шешим кабылдадык. Акем энди ал кубанат сол үйгө көчкөнүнө. Сол көшөмүздөн бир үй сатылат дегенсин ушуп барды да, сонун сразу сатып алдык. Бетине караган жокпуз. Сол көшөмүздүн өзү жакшы көчө эди сондай. Коңшуларыбыз деген энди Алла ыраазы болсун. Энди керемет адамдар. Менин балдарым Айдар менен көп жий араласат. Жана келип уагыздар тыңдап, жаттаган курандарын айтып өздөрү тил табысуулары жакшы балдарымдын. Колумдан келгенче казыр энди жаш улгайып баратыр, 60га келди. Бул кисилерге казыр анама бир орамал берсем да, казыр катты кубанат. Бала сыякты. Эң басты көңүл аударуу. Киши балам сол Астанада жүргөн кезде үйгө келеди, бир эки айда бир кеп турат. Обязательно бастан аяк бир сыпыра кийим алып берет. Мама деп бизге айт деген энди үлкөн бир той, айттарда подарксыз калдырмайт. Айдар шет элге көп чыгады. Сол жактан бир сыпыра кийим кежек, айтор. Менин балдарым эсеге келип берип, бир нерсе сатып алган адам эмесмин. Көп звондоого көңүл аударып отурсам, ауылга барып 3-4 күн жатып кетем. Сонда ата-ана кадимги балам келип атыр деп жан-жагына мактанып жатат. Казыр базар аралыгында коюп атырмын уже. Бурун мен базарда көп жүрөтүмүн. Өсүп, өз менен өзү кеткенче эч кайсы кийим алган эмес, аяк кийим алган эмес. Бәрін өзім әкеп беретіндім. Бірақ кейін осы күндері әзір олар бәрін өздері әкеп беріп отырады. Қыздарын да, ұлдарын да танимын. Келіндерін өте сыйластықпен, үлкен адамгершілікпен қарайды. Келіндерін енді өте қатты жақсы көреді. Таң қаламын, барғанда өзінің қызы сияқты сондай бір тәрбиесін беріп, ақылын айтып. Астанада Евразийский университеттің физика математика факультетин кызыл дипломмен бүтүрүп келген келиним, үлкен келиним. Казыр Нурмубарак университетинде окуп атыр. 170 миң премияны алыпты, кеше көрүп кубанып атырмын. Менин айелим да өзү сондай бир акылды, бир биязы, сабырлы адам. Анамдын кесе аягын укалап береди, аркасын укалап береди. Үнөмү жагдайын сурап, апа сизге шай керек па, үйүп керек па деп. Энди Аллага шүгүр, мен разым ушундай анам мен айелинин арасында сыйластыктарына. Биринчи умрага барып келдим, кийин үлкен кажылыкка барып келдим. Алла ниетимизди кабыл этсин. Шал да эки рет барып келди. Айдар себеп болуп отур. Айдар жиберип отур. Пайгамбарыбыз Исламдын хадиси бар го, жаннат аналарынын аягынын астында деген. Мен өзүмдүн жакын адамдай көрөм ана Раббаны. Таң калатыным бир нерсени колго алса, аягына дейин жеткизет жана да кыйын-кыйын маселелерди чечет. Жана да көп кисилер анамдан кеп акыл сурайт. Мен али көз алдымда көп бөлүнүп семьясында, отбасында бир кыйынчылык туулган адамдар келет. Өмүрүндө кыйынчылык туулган адамдар келет. Сонун баарын анам менен акылдашып, анам оң чечимдерин айтып, солардын баарын жарасып бактып кетип аткандарын көзүм канча көрдү. Өмүрдүн маанасы деп түшүнөмүн мен. Алланың берген ғанибетіне шүкіршілік қылу. Ертең күні Алланың алдына барғанда құрдан құрсыз сауап жинамай барудан Алла содан сақтасын. Алланың дегенін істеп, тіле дегенін тілеп отырсаң, артық бақ жоқ. Алла өзі береді бәрін. Менен енді немере сүйсе сол қонан жар Құдай қаласа. Ең бастысы өмір ұзақ болса екен дейміз. Асыларынан көріп отқан кезде мынау 80-ден асып кеткен апалар сөйлеп отырады. Жаңағы қасында немере шөберелер үйіліп солай жүрсе екен деп армандаймын енді өзім. Әркімнің арман тілегін Алла береді. Біздің қолдан келері тек шын ықыласпен, күмәнсіз сеніммен және саралтын сабырмен дұға қылу.
Ендеше баршамызды жаратушы иеміз жақсы ниетімізге жеткізгей.